Мемлекеттік мұрағаттар әлі күнге өткен ғасырдың технологияларын пайдаланып отыр. Бүгін архив ісінің мамандарымен жүздескен мемлекеттік хатшы ақпараттық технологиялардан қалыс қалып қойғандарын ескертті. Гүлшара Әбдіқалықованың айтуынша, ұлттық мұрағаттан өзге мекемелердің көп электронды құжаттар мен деректерді сақтауға қауқарсыз. Өйткені заманауи құрылғылармен жабдықталмаған. Бұған Гүлшара Әбдіқалықова тіпті мысал келтірді. Мәселен, Қазақстандағы жалғыз микрофото көшіру лабораториясы әлі күнге дейін 1959-75 жылдарда шыққан құрылғыларды қолданады. Мұның бәрі мұрағат қызметінің сапасына, құжаттардың сақталуы мен пайдаланылуына, оларды ғылыми айналымға түсіруге кері әсер етеді. Мемлекеттік хатшы барлық мұрағаттың жұмысын жүйелейтін бірыңғай ақпараттық база керек екенін атап өтті. Сондай-ақ тағы бір өзекті мәселе, мұрағат қызметкерлерінің тек 66%-ның арнайы білімі бар. Ал шетелдерде мұрағат ісіне өте мұқият, аса ыждағаттылықпен қарайды. Сондықтан мамандарды шетелге жіберіп, оқытуды ойластыру керек, дейді Гүлшара Әбдіқалықова. Баға жетпес құжаттарының сақталуы мен пайдалануын қамтамасыз ете отырып, халқымыздың тарихи санасын жаңғыртуға, азаматтық қоғамның нығаюына, құқықтық мемлекеттің құрылуына және қазақстандықтардың отаншылдық рухын қалыптастыруға сіздер зор үлес қосасыздар.